Елімізде ең үздік 100 кітап анықталады. Қазір төл әдебиетіміздегі 100 танымал кітапты іріктеп алуға арналған жалпы ұлттық сауалнама жүргізіліп жатыр. Бүгін осыған орай жамбылдық зиялы қауым өкілдері мен жастар кездесті. Көркем әдебиеттің түрлі жанрындағы өздері үздік деп тапқан кітаптары туралы айтып, ойларымен бөлісті. Тақырыпты тілші жалғайды. Мемлекет басшысының қолдауымен төл әдебиетіміздегі 100 танымал кітапты іріктеп алуға арналған жалпыұлттық сауалнама 23 шілдеге дейін жалғасады. Нәтижесі 13 тамыз Абай күні қарсаңында жарияланады. Сауалнаманың мақсаты еліміздің әдеби мұрасын сақтау және дамыту, Қазақстан жазушыларының шығармаларын дәріптеу, халықтың кітап оқуға деген қызығушылығын арттыру. Оның енді бір жақсы тиімді жағы, жалпы кітап қоғамда азаматтарды кітап оқуға баулу. Өйткені қазіргі таңда құндылықтардың орнына ауысып бара жатқан заман, біз қазіргі кезде тұлға деген кім, біз кімге қарап бой түзеуіміз керек деген мәселелерді ойлануымыз керек сияқты. Кітаптың құндылығы деген дүниелерді бойға сіңіруіміз керек. Сондай-ақ кітаптағы әдеби кейіпкерлер, тарихи тұлғалар, бұның барлығы бізге үлгі, өнеге болу керек. Бұл жоба елдің зияткерлік әлеуеті мен оқырманның талғамын қалыптастыратын ұлттық болмысымызды айшықтайтын ізгі бастама болмақ. Кездесуде ақын жазушылар мен жастар түрлі жанрдағы кітаптарды айтып талқылады. Адам сусыз, ауасыз, азықсыз өмір сүре алмаса, кітапсыз адамдар рухани жұтаңдайды, мүмкін өмір сүрер, бірақ басқаша өмір сүреді. Менің түсінігімде. Ол енді бұл дәлелді қажет етпейтін мәселе. Біз енді осы арада бірсыпыра аға буын азаматтар отырып, кітаппен достасып, кітапты жастанып жатып өскен ұрпақ өкілдеріміз кітаптың қадір қасиетін білеміз. 100 кітап ұлттық сауалнамасына қатысу үшін Егов Мобайл қосымшасын жүктеп порталға кіресіз. Басты бетте таңдаулы 100 кітапты бірге анықтайық деген батырманы басып, кітап ұсыну бетіне өте аласыз. Сол жерден өзіңізге ұнайтын үздік 10 шығарманы енгізіп, дайын батырмасын басыңыз. Келбет Шәмші, Ермек Кеншімбек, Айқын ақпарат.